Еуропалық Ариан 5 ауыр зымыраны алғаш рет 1996 жылы 4 маусымда ұшырылды. Содан бері 116 миссия орындалып, оның 111-і толық сәтті өтті. Ірі ғылыми миссиялар: XMM Ньютон рентген телескобы, кометаға жеткен Розетта миссиясы, Гершель мен Планк ғарыштық телескоптары, Меркурийге жолдағы Бипи Коломбо, Джеймс Уэбб ғарыштық телескопы және Юпитерге 8 жылдық сапарға шыққан Джеймс. Халықаралық ғарыш станциясына жүк тасыған ATV кемесі, ауа райын қадағалайтын және байланыс жерсеріктері. Төмен 20-ны орбитадан бастап, геостационар орбитаға және алыс ғарышқа дейін аттандырылды. Соңғы 117-ші старт 17-ші маусымға қараған түні Алматы уақытымен 3:26-ға жоспарланған. Ариан 5 екі байланыс жерсерігін геоөтпелі орбитаға көтеруі тиіс. Даңқты зымыранның орнын Ариан 6 тасығышы басады.